сәлеметсіздер ме, балалар? 11-ші сынып жаратылыстану математикалық бағыттағы қазақ әдебиеті сабағы. Сабағымызда Оралхан Бөкейдің «Қар қызы» повесінің мазмұндық желісі бойынша эссе жазамыз. Эссеміздің тақырыбы «Қар қызы» повесінде ғашықтық сезімі қалай жеткізілген. Эссенің мақсаты өз көзқарастарыңды тұжырымдап, тезистерді сенімді дәлелдеп, шығарма мәтінінен мысалдар, дәлелдер келтіре отырып, берілген тақырыпты ашу. Сіздерге эссе жазуда мынадай талаптар қойылады. Бірінші, тақырыпты аша білу, өз көзқарастарыңды тұжырымдау, тезистерді сенімді дәлелдеу, шығарма мәтінінен мысалдар келтіру. Эссе жазу барысында эссенің үш құрылымына баса назар аудару қажет. Эссенің сөз саны 250-300 сөз көлемінде болуы керек. Біріншіден кіріспе бөлімде эссенің тақырыбын түсінген туралы сөйлем. Екіншіден тақырыптың өзектілігіне тоқталу керек. Үшіншіден тезистерді орынды қолданып, негізгі идеяны аша білулерің қажет. Төртіншіден кіріспе бөлімнен негізгі бөлімге өтуші сөйлем барысында сөйлемдер арасында мағыналық байланыс сақталу қажет. Енді негізгі бөлімге келетін болса, негізгі бөлімде біріншіден тезисті қолдаушы пікір, пікірге қатысты аргумент, үшіншіден анализ, төртіншіден абзацты қорытындылаушы сөйлем, бесіншіден негізгі бөлімнің бір абзацынан екінші абзацына өту барысында сөйлемдердің арасында да стилистикалық жағынан дұрыс құрылып, мағыналық байланыс сақталу қажет. Енді қорытынды бөлімге келетін болса, қорытынды бөлімде кіріспе бөлімдегі тезис, жаңа негізгі бөлімдегі абзацтардың түйінін ескере отырып, тақырыпты қорытындылаушы сөйлем арқылы негізгі түйінін жазасыңдар. Яғни шығарманы қорытынды түйін сөздеріңмен аяқтайсыңдар. Енді сіздерге қойылатын бағалау критерийі мынадай. Жазылым мақсаты бойынша біріншіден эссенің құрылымы сақталу керек. Екіншіден тақырыптан ауытқымаймыз. Эссе жазамыз. Енді әдеби тілдік норма бойынша біріншіден орфографиялық норма сақталу қажет. Емлелік қателер жіберілмеу. Үйге тапсырма. Жазған эссе жұмыстарыңды фотоға түсіріп, пән мұғалімдеріңе жіберіңіздер. Балалар, сау болыңыздар.